рамазанның күнінде де түнде де дұға тілектер қайтарылмайды делінген хадисте демек бұл біз үшін арман тілектеріміз орындалатын олы мүмкіндік ал сіз рамазанға қаншалықты дайынсыз былтырдан қалған оразаның қазаларын қалай өтемекпіз ал емізулі балалар бар немесе жүкті әйелдердің қандай жеңілдіктер бар ассалаумағалейкум ардақты ағайын эфирде маңызды мәселе бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы ба, сіз рамазанға дайынсыз ба деп аталады студиямыздың бүгінгі қонақтары алматы қаласы мұзамил мешітінің бас имамы әбдіқұл ләзбергенов мырза және ақын қазақстан жазушылар одағының мүшесі дәулетбек байтұрсынов ағамыз ассалаумағалейкум студиямызға қош келдіңіздер ал енді әбеке ә, алғашқы сұрақты өзіңізден бастайық абай атамыздың роза намаз зекет қаш талассыз жақсы болсаң жақсы түт бәрін тегіс деген сөз бар бұл талассыз нәрсе рамазан парыз екені жалпыға мәлім енді осы рамазанның ә, артықшылығы оның рухани пайдасы қоғамға пайдасы беретін сауаптар мен игіліктері туралы алғашқы сөзді бастасаңызәрине бұл енді рамазанның қадір қасиетін әжір сауаптарын бір сағатта яки болмаса бір күнде айтып бітіру мүмкін емес бәрекелді бұда бір қанша сансыз ерекшеліктері бар ал енді ол ерекшеліктерін атап өтетін болсақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадис шарифтерінде де айтқан рамазан айында бүткіл дозақтың есіктері жабылып жәннаттың есіктері ашылады бұл бір ерекшелігі және де бүткіл шайтандар ә, шынжырланып бұғауланады міне бұл ә, рамазан айындағы әрбір қылынған дұға тілектер қабыл болатын сондай бір 12 айдың сұлтаны ерекше Қай. ай өйткені алла субхана тағала айлардың ішінде кейбір айларды күндердің ішінде кейбір күндерді тіпті сағаттардың ішінде кейбір сағаттарды сондай бір қасиетті ерекше етіп жаратқан бұл айлардың сұлтаны болған рамазан айы ерекшелікке тола шексіз ай бұл айдың ерекшеліктері соншалықты тіпті бұл айда ә, әрбір кісінің қылған ибадаттары еселене түсетін он еседен жеті жүз есеге дейін бір сауап амал істеген болса сауабы әжірлері соншалықты дәрежеде көбейіп тұрады бұл да бір рамазан айының ерекшелігі ал енді қайсы бір кісі рамазан айында ораза тұтатын болса ә, ол кісі сабырлық қылатын болса Ә, ол кісінің сыйы тек жәннат болады екен өйткені алла субханауа тағала періштелерге оразаның сауабын жаз деді періштелер жазып жазып кітапқа сыйдыра алмай я рабби бұл ораза сауабын бір кітапқа да сыйдыра алмады деді ғой сонда алла а тағала онда бір сөзбен ораза деп жазыңдар бұл меніменен пендемнің арасындағы бір сырлы иба бұның қаншалықты сауап беретіндігі маған ғана мәлім яғни басқа бір амалдарда ә, зекет бергенде зекет алған адам куә болуы мүмкін хажыға барғанда қасындағы кісілер куә болуы мүмкін бұның енді бір ерекшелігі рамазанның ибадаттарының яғни оразаның бір ерекшелігі бұл ибадатта құлшылықта қожа көрсін жүрмейді екен тек құдай менен пенденің арасындағы сырлы ибадат екен бұл рамазан айына ә, біздер жеткеніміздің өзі бір біздер үшін нығмет өйткені сахабалар рамазан айы өткеннен соң алты айға дейін қоштасады деген. ал енді рамазан айы келер шақта алты ай бойы күтеді екен ә, сондықтан да біздер де соған дағдылануымыз керек рамазан айын сондай бір ерекше ықыласпенен ниетпенен осы айдың сауабынан үміт еткен халде бұл айды күтуіміз керек екен бәрекелді бәрекелді сонымен қатар бағана өзіңіз айтып кеткендей мынандай тамаша бір хадис бар екен рамазан айының алғашқы түні келгенде жындардың мағрит айтты шайтандары кісенделеді бұғауланады тозақтың бірде бір есігі қалдырмай жабылады жәннаттың барлық есіктері ашылады сонда бір үндеуші бүйтіп айтады екен ей жақсылыққа ұмтылушы жақсылықтарыңды баста ей жамандыққа ұмтылатын адам тоқта сөйтеді екен бұл айдың ішінде дейді хадисте алланың алдында сондай адамдар болады олар әр түні тозақтан азат етіліп отырады дейді алла әр түні тозақтан сен тозақтан азатсың деген бір адамдар болады екен бәрекелді енді ә... дәулетбек аға мынандай бір сұрақ бар көбіміз рамазанға дайындық деген кезде базарға баруды ойлаймыз да ойбай рамазан келіп қалыпты қой базарға барып үлгердік па бар, деген сияқты енді ол дұрыс қой бір шетінен бірақ дегенмен де рамазанда керісінше қайта адам тамақтан тежеледі соған қарамастан ол жерден біз бір нәрсені түсінеміз тамақтан тежелген деген сөз рамазанның негізгі мақсаты басқа қайта сол тежелу арқылы басқа мақсаттар туады енді осы тұста рамазанның мынандай ә, орынды сұрақ туады екен рамазанға дайындық дегеніміз не неден басталу керек ол әрбір қазақ үшін ә жалпы рамазан келе жатқанда кез келген жан әлемінде бір сілкініс жан әлемінде бір құштарлық құлшыныстар пайда болуға тиіс мысалы мен адамдарға түсінікті болу үшін бір қарапайым нәрсені айтайын қыс келе жатыр әзір енді біз көліксіз машинасыз өмірді елестете алмаймыз қыс келе жатқан кезде жүргізушілердің бәрі неге ұмтылады машинаның дөңгелегін ауыстырады содан кейін жылту жүйелерін ретке келтіреді тормоздарын және басқа да ы ә, қысқа лайықты ыыы ә, резиналарын жаңағы бәрін ауыстыра бастайды да Ау. демек қыс келе жатыр біз енді сол қысқа көлігіміз даяр болсын дейді енді қыс өтті көктем келді тағы да машинасын ойлай бастайды ойлайды да жаңағы қысқы дөңгелектерін жазғы дөңгелектерге ауысады жылыту жүйелерін енді салқындату суыту жүйелеріне реттейді тағы да жаңағы бір қимыл қозғалыстар пайда болады демек біз көліктің өзіне соншалықты көңіл бөлеміз да ал енді ә, бізде жаңағы рамазан кележатқанда ол да жаңағы біздің қыстың жатқаны сияқты бір сынақ жаздың келе жатқаны сияқты бір сынақтар да ендеше бізде өзіміздің ішкі әлемімізге жаңалықтар өзгерістер алып келеміз енді біз ыыы ә, алла жаратқан ы ә, тәнімізді алла жаратқан біздің он екі мүшемізді ауыстыруға біз қолымыздан келмейді ол басқа бөлшектерін алып басқа бөлшектерін салмаймыз бірақ сондай бөлшектерді ауыстыратын салатын ә, бір ә, жаңағы ә, әлем жүріледі ол не ниет біз енді жаңағы күл өзіміздің бөлшектерімізді рамазан келе жатқанда ниетіміз арқылы аз қазанымызды ауыстырамыз ниетіміз арқылы аяғымыздың баратын жеріне келетін жеріне аяғымыздың ә, жүріс тұрысын ауыстырамыз және көзімізді ауыстырамыз көзімізді ауыстыру арқылы нені көру керек нені көрмеу керек қандай нәрсеге көзіміз ашық болу керек қандай нәрсеге көзіміз соқыр болу керек бұнда демек ниет арқылы күллі он екі мүшемізді ауыстырамыз дайындаламыз дайындаламыз сонда бұл жерде бір нәрсе молдекең жаңа жақсы айтып кетті сөздің арасында ниет деді күллі нәрсе ниет мысалы адамның басында армандар көп болады бірақ барлық арманға қол жеткізе алмайсың және адамдар сол армандардың артынан да ы күресуге оның әлдермені жетпейді бірақ сол армандардың ішінен адамдар бір мақсатты таңдап алады да бір мақсатты таңдап алады сол мақсатқа жету жолында күреседі сол мақсатқа жету жолында білім алады сол мақсатқа жету жолында сөйлейді және амалмен айналысады ендеше біздің де рамазанға деген мақсатымыз не алланың рахымына ие болу ендеше осы алланың ризасына жетеміз деген мақсаттың жолында күллі нәпсіге байланысты нәрсенің бәріне шектеу қойып жанымызды ауыстырамыз енді ол жұрт ойлауы мүмкін нәпсі дегенде, ө, көп адам басқаша бір ә, бір бір ғана мағынасы б нәпсі ұйқыны тежеу нәпсі тамақты тежеу нәпсі жаңағы асып ас, ас кеткен жаңағы көңілдің еркіндігіне жол қойып жүрсе оны тежеу нәпсі деген нәрсе қарым қатынастағы қарым қатынастағы өлшемдерді

Үйде оқған дұрыс деген сиятыпр бардаүсіікті үйде оқуға енді әрине егер мешіт жоқ жағдай болса мешіт ұзақ жағдай болатын болса үйде оқуға болады егерде білімді имам болатын болса абзалы абзалы әрине мешітке бары оқыған абзал өйткені мешіт алланың жердегі үйлері дейді ә, одан бір қасиетті мекен жоқ сондықтан да мүмкін барынша мешітке барып оты бірге болп бірге енді мынандай керемет сұрақ бар екен хадис бар шынында алла тағаланың алдында сондай адамдар бар дейді рамазанның әр күндізі мен түнінде оларды алла оттан болса да, және де әрбір мұсылман рамазанның түнде де күнде де өзінің дұғасына міндетті түрде жауап алып отырады деген хадис бар екен yeah. яғни сіздің орындалмай жүрген арман тілек бәрімізде бар сол арман тілектің бәрін орындалатын бір науқан келе жатыр бізге енді ол науқанға адам дайындалмауы сағынбауы оны мүмкін емес ә, осы ретте енді сұрақ туады біз оған дайындықтың біреусі мысалға көп адамдарда жиі қойылатын сұрақ былтырдан қалып кеткен қарыздары бар адамдар бар өтелмеген әлі соны біз бірден қазір ұстап кете береміз ба осы рамазанды жоқ әлде оны қандай шаралар бар одан кейін ұстау керек па оған дейін ұстау керек па енді әрине бұл рамазан айындағы ораза әрбір кісі үшін парыз қайсы бір кісі бұл рамазан айына куә болса яғни рамазан айында аман есен болса ол кісі ораза тұтсын деді алла субханла тағала айтады құран кәрімде демек бұл аллахтың бұйрығы екен бұл алланың бұйрығын ә, адамдар өзінің көңіл райына қарап өзгертуге болмайды ал енді келе сол былтырғы бұл, жылдан қалып кеткен оразалар болатын болса келесі оразаға дейін тұтып ол ә, мойнында қарызды үзу керек ал егер үзе алмай ә, әртүрлі себептерменен қалған болса биылғы оразаға лажық бірақ мүмкіншілігі барынша осы рамазанға дейін сол былтырғы қарыз оразаларын үзген жақсы болады яғни yani, қазір міне жиырма тоғыз күн уақытымыз бар әлбылтырғы қарыздарды үзіп алған жақсы болады өтеп тастау керек өтеп тастаған жақсы болады мынандай тағы да бір керемет хадис бар екен пайғамбарымыз сайхссалам ораза мен құран аллахтың құлына қиямет күні шапағатшы болады ораза мен оны 30 күн бойы тағам мен сусыннан тыйдым ия алла маған оған ол адамға шапағат етуге рұқсат бер дейді оған шапағат етуге мүмкіндік беріледі дейді яғни адамды Үм. ораза ертең ең қиын сәтте қиямет күні тозақтан аман алып қалатын үлкен қалқан болып қасқайып алдында тұрады екен осындай мүмкіндікті біз жіберіп алмайық құрметті ағайындар ал енді ә, дәулетбек аға сұрақ әлгі мұхтар ниязов бауырымыздың мынандай керемет сөзі бар еріндері кезеріп шөлдегендер жәннаттағы қаусарды еске алыңдар дейді қанша шөлдеп бара жатсаңдар да ә, енді ә, білесіз алдыңғы жылы былтыр негізі қатты ыстық күндерге түсті ораза ең ыстық күндер өтті бірақ биыл да маусым айына келіп тұр маусымда да қатты ыстық болуы мүмкін білмейміз ауа райы ол алланың құдіретіндегі нәрсе енді осы ыыы ә, біршама кісілер қазір қиналып отырқан болуы мүмкін ұстаймыз ба ұстамаймыз ба деген сияқты осы оразаны жеңіл өткізу үшін осындай ыстық күндерде қандай ақыл кеңестер айтасыз өзіңіздің тәжірибеңізден өткен нәрселерді айтып отырсаңыз енді мен бір байқағаным және біздің қатарымыздағы ораза ұстап жүрген замандастарымыздың достарымыздың ағайындарымыздың ә, тәжірибесіне жаңағы әңгімесіне ә, құлақ салып көрсек мынандай нәрсе екен да негізінде Ә, күннің сол келе жатқан ыстығын ойлағанда адамдар сол шөлден жаңағы тағы басқа нәрселерден бір қорқыныш пайда болады да үрей пайда болады uh -huh. бірақ негізі ә, бір нәрсе біздікі жаңа тағы да баста айтылғандай сияқты біздікі тек ниет етеміз ал шын мәнінде шын мәнінде оның жаңағы қиындығынан тағы басқа ы ә, ауыртпалықтарынан құтқаратын алланың өзі бізде ниет болса ә, ол жерде ол ә, сенің шөліңде Аштығында ә, немесе тағы басқа табиғаттағы өзгерістерде іі ә, барлығы өзінің қалай өтіп кеткенін ә, қалай жеңіл шешіліп кеткенін оны өзің де сезбей қаласың ә, енді бізде жаңа лағын шайтан ә, көбінде бізді үрейлендіреді қорқытады аштықпен қорқытады шөлмен қорқытады тағы басқа оның қорқытатын құралдары көп ол біздің ы жанымызға ойымызға қиялымызға сондықтан сондықтан бұл жерде бір нәрсе бар тек бізден бізден не тәуекел бізден қадам бізден көңіл бізден берілетін жүрек қалған нәрсен жеңілдік алланың қолында ал енді бұл жерде енді ал енді былай қалай енді бір жаңадан келе жатқан азаматтарға бауырларымызға қандай жеңілдіктері қарастыруға болады ол енді кішкене ә, салқын жерге қарай ә, бейімделу мүмкіндігі болып уақыты болып жатса түскі кезде бір сағат жарым сағат көз іліп алу көз шырымын алып алу ә, сонымен бірге әлгі қатты ауыр ы ә, жан қинайтын жұмыстарды кішкене кейінге қарай ауыстыру ә, осындай осындай бейімделу бәрекелді бәрекелді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы жерде айтады ә, осыа бір хадис келтіргім келіп отыр яғни әжір сауап машақатқа қарап қиыншылыққа қарап беріледі бәрекелді. енді бұның қиыншылығынан еш қорықпау керек ә, себебі шын ықылас қылған кісі шын ниет қылған кісіге ол қиыншылықтар сезілмейді бәрекелді өйткені сауап үмітінде ә, ниет қылған кісі ол ешқандай бір қиыншылықтарды сезбейді одан біз қорықпауымыз керек бәрекелді көп адамдар бүйтіп айтады екен алғашқы үш күнде шыдап бердім одан кейін үйреніп кеттім дейді екен да барлық осы ораза ұстаған адамдар алғаш ұстағандар айтады үш ақ күнде сол бір кішкене бейімделдім ар қарай үйреніп бізге телеэфирге қойылған келіп тұрған сұрағымыз бар екен ассалаумағалейкум эфирдесіз тыңдап тұрмыз саламатсыздар ма саламатсыз ба менде бір сұрағым бар еді едіараа намазын әйел адамдар оқиды ма оқымайды ма оқу керек па бәрекелді енді оқыса болады ә, бірақ бірақта мешітке барып ә, оқу екен деп түсінуге болмайды ол әйел кісілерге мешітке барып жамағатпен оқу міндеттелмеген бірақ та енді оқимын деп ықылас қылған болса егер мешіттерде жағдай жасалған болса барып оқыса болады бөлек болсеркектердіңкөзі түспесе деген сияқты иә бәрекелді енді мынандай керемет жеңілдік тәсілдер бар екен былтыр біз асыл арнаға шығарғанбыз мүмкін болатын болса осы енді жаздық еңбек демалыс деген нәрсе бар сол жаздық еңбек демалыстарыңызды осы рамазанға ыңғайлауға тырысу керек өйткені енді қаншама ұлы құлшылық келе жатыр алдымызда науқан келе жатыр ыыы ә, жұмыстардың ең қызатын кезі мысалы қазір мына құрылыс жұмыстары басталып ватыр соның өзін ертерек немесе алдын ала жасап тастауға тырысу келесі рамазан жақындаған сайын азық түліктер қымбаттайды сондықтан да қазірден бастап оған қам жасап рамазанда жаңағыдай ыыы ә, ыстық күнде аузы берік адамның базарлап жүрген дұрыс емес өйткені ол қиналып қалады келесі асқазан ауыратын кісілер болатын болса қазірден бастап мүмкін болса емделіп құлшылыққа дайындалып бейімделу керек сәресін ішуді жіберіп алмауға үйрену керек ол үшін жаңағы өзіңіз айтқандай ұйқыны ыыы ә, ә, реттеуге кірісу керек өйткені рамазанның мақсаты да сол ғой күндіздері ораза тұтқан болса түндері құран оқумен ә, басқа да құлшылықтармен нәпіл намаздарменен шұғылдану бұл пайғамбарымыздың сүннеті болады бәрекелді мүмкін барынша бұл айда түндерімізді бидар ұйқысыздықпен өткізуіміз керек машала бәрекелді сондай ақ қатты ыстықта салқын су құйынып денені салқындатып алса да болады бірақ енді абайлап шомылу керек сол сияқты алтыншы қағида алдын ала яғни шағбан айынан бастап қазірден бастап нәпіл ораза ұстап кірісетін болсақ бізге рамазан жеңіл болады яғни yani, біз бірден бағанағы оразаға ілесіп кете аламыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ә, раджаб айында да ораза ұстады шабан айында да біз тек қана бір ай қалғанда дайындалмауымыз керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи әрбір жыл сайын әрбір дүйсенбі бейсенбі ешем. күндері ораза ұстап өзін осы рамазанға тәрбиелеп жүрген Әрекелі. жыл бойы біз жыл он ай бойы біздер сол пайғамбарымыздың бұл істерінен өнеге алуымыз керек әрі ыыы ә, әрбір тұтқан оразамыз үшін ә, сауабын әжірін аламыз өзімізді екінші жағы бұл рамазанға дайындаймыз сондықтан бұл сауап істерге біз дағдылануымыз керек бәрекелді бізге тағы хабарласып тұрған телекөрерменіміз бар екен ассалаумағалейкум эфирдесіз тыңдап тұрмыз мен сұрақ қояйыншы деген едім менің күйеуімнің бауыры ауыратын еді біз yeah, лечение yeah, қабылдап yes, жүргенбіз сол енді ниет етіватыр да ораза тұтамын депиә иә естіатырмыз аа түсінікті сұрағы түсінікті енді алла құрани кәрімде егерде рамазан уақытысында сафарда болсаңыздар яки бір ауырғатын болсаңыздар оразаны ашыңыздар деді егер де мүмкіншілік болып ешқандай бір қиыншылық тудырмайтын жағдай болса ораза тұтқан абзал ал енді ә, жаңа медициналық дәрігерлер ә, ораза тұтуға болмайды деген нәрселерді айтатын болса онда бұл кісі фидия береді м яғни бір күніне бір күн жақсы кейін жазылғаннан соң бір күніне бір күн тұтып береді және де әрбір жаңағы күнге бір кісіні тойдыру керек ға бір кем баға алды яки 30 күн тұталмаса 30 кісіні тойдыру керек құтылса болады иә яки болмасам сол 30 кісі тоярлықтай ақша берсе ақшасын берсе болады бәрекелді енді мынандай сұрақ абхт мырза ә, енді рамазанда сауаптар ол мың еселенеді тіпті біз сауаптың саны білмейтіндере кез келген құлшылық еселеніп кететін ай қасиетті отыз күн сондай мүмкіндік беріп тұр енді сол құлшылықтар бірден көбейеді мысалы рама тараутар жиырма ракат деген сияқты құран оқу адамдардың көбісі бүйтіп ойлайды екен біз осы рамазан келеді рамазаннан кейін барып ал деп белді шешіп тастап кіріп кетеміз деп ойлайды екен яғни ыыы өйткені адамдар не істейді бір екі күн жаңағы әсермен жүреді де үшінші төртінші күндері жа жайлап мешітте жаңағы саябырси бастайды неге өйткені анаған шаршап қалады оған бейімделмеген ондай адамдар не істеу керек не істеу керек әрине әрбір кісі өзін рамазанға дайындау керек жаңа ағамыз айтқандай машина жөнінде айтты сол сияқты бізде өзімізді сол рамазанға дайын қылуымыз керек uh -huh. ә, сол рамазанда қиналып қалмауымыз үшін өйткені бұндай шексіз сауаптар басқа айда берілмейді Бәрекелді. егер қайсы бір мұсылманның ниеті шын алланың разылығы болатын болса яки болмасам жәннат болатын болса ниеті мақсаты сол жәннатқа жету болатын болса міне бұл мақсаттардың баршасын рамазан айында таба алады сондықтан бұл айдың сауабынан махрұм қалмауымыз керек бәрекелді міне махрұм қалмауымыз үшін біз алдын ала өзімізді дайындауымыз керек осы бастан әрине құлшылықтар түнгі нәпіл намаздарды оқып көей нәпіл оразаларды тұтып өзімізді соған дағдылануымыз керек яғни дұха намаз тахаджудті көбейтіп тахаджуд намаздарын ұлыық түнгі намаздарменен өзімізді бейімдеуіміз керек бәрекелді бізге тағы бір хабарласып тұрған екі бірдей телекөрерменіміз бар екен ассалаумағалейкум эфирдесізді тыңдап тұрмыз менің сұрақ қояйын дегенім менде әйел қап байланысты менде оразада қаза қалған күндерім бар он күн қаза менде мен бұнда ұстадым ораза ой шабан айының құрметі үшін шабан айында қаза қалған оразам үшін деп ұстадым ол бола ма жоқ па күмәндімін одан енді ұстадым дүйсенбі сәрсенбі күндері оразаны онда ниет еттім қаза алған оразаарым шін деп бірақ бар бір бес алты күн сол қабыл бола ма өзім күмәнді болып отырмын бәрекелді тағы бір телекөрерменіміз бар ассалаумағалейкум тыңдап тұрмыз ассалам алейкум алейкум ссалам менің қояйын деген сұрағым құрылыста жұмыс істеп жүріп ораза да, тұтуға бола ма әлде болмай ма бірінші сұрақтан бастайық әрине бірінші сұрақ өте орынды сұрақ бұл көп әйел кісілерде кездесетін мәселе енді ондай жағдайларда әйел кісінің ондай жағдайларында әлбетте оразаны ашуға мәжбүр болады ол кездерде ораза тұтуға болмайды болмайды міне сондықтан да оразаны ашады және де рамазан айтынан кейін қаза оразасын тұтып береді енді бұл кісі шағбан айында тұтыпты алла қабыл етсін қайсы бір айда болмасын ниетке байланысты қаза деп ниет етсе қайсы, қайсы бір ә, амал ниетке байланысты және қандай бір нәрсені ниет етсеңіздер әлбетте соған жетесіздер міне сол сияқты ниетке байланысты иншалла алла қабыл етсін ол болады Шабан айында тұтса да болады. яғни ол негізі бірінші қазалары өтелген дұрыс қой дегенмен әрине бірінші қазаны өтейді Үға. одан соң рамазанның оразасына кірісеі нжаңаы құрылыстағы ауыр жұмыс туралы сұрақ екінші сұрақ ә, құрылыста болсын яки болмаса басқа да бір жұмыстарда болсын біз жұмысты сылтаулатып рамазанды қалдыра алмаймыз өйткені алла субхана тағала құрани кәрімде бұйырды қайсы бір кісі бұл рамазан айына жолыққан болса ә, бітті ораза тұтсын деді бас ораза тұтсын деді а -а -а. демек біз рамазан айына жолықтық бұл алланың әмірі алланың әмірін бір жұмыстар үшін басқа үшін тәрк етуімізге болмайды екен сондықтан бұл рамазан айында ораза тұтылушарт бауырым осы жерде мен жаңағы yeah. менің жаңағы ұстаған оразам қабыл болама ма деген бір сұрау қойылды да иә иә енді осы жерде менің өзімнің ыы түсінігімше қабыл бола ма болмай ма оны молдекең де білмейді мен де білмеймін ә, оны ә, кез келген адам қабыл болу болмауын ешкім жауап бере алмайды алланың қалауында пайғамбарымыз ейсалам айтады ғой осы жерде енді ниет туралы кетті ғой қазір пайғамбарымыз алейхисалам айтады қайсы бір амал көріністе қандай бір таудай болмасын егер оның түбінде ықылас жасырынып жатпаса алланың разылығы табылмаса алланың алдындағы еш мәнсіз амал деді yeah. ал енді көріністе қандай бір кішкентай болмасын егер сол амалдың астында ықылас жасырынып жатса алланың разылығы талап етіліп жатса онда ол алланың алдындағы ең үлкен амал дейді. сол сияқты қайсы бір жерде болмасын рамазан айына шын ықыласпенен сауап үмітінде ораза тұтатын болса әлбетте оны аллах қабыл етедіәине бәрекелді енді керемет хадис бар екен тағы да кімде кім дегім, рамазан айында аллахтың сыйына деген иманмен және үмітпен ораза ұстаса оның барлық бұрынғы күнәлары кешіріледі деген хадис бар яғни бізде осы рамазан айында ораза тұту арқылы барлық күнәларымыз кешіріліп өмірімізді жаңа парақтардан бастауға жаңадан бастауға мүмкіндік туады бізге бізге тағы хабарласқан телекөрерменіміз бар ассалаумағалейкум эфирдесіз тыңдап тұрмыз сіздерге сұрақ қояйын деп едім осы рамазан айында яғни менде аллергия бар еді мұрнымда соған спрей тамызамын сол қаншалықты дұрыс және бұрыс спрей енді әрине ол ішке кететін болса оразаны бұзады сондықтан да оны ә, таң сарыден кешке дейін тамызбаған абзал болады мүмкін болатын егер yeah, ішке мүмкін. кетпесе ішке онда... кетпесе басқа да бір иіс дәрілер болса онда болады бәрекелді енді дәулітбек аға мынандай да рамазанның оразасын биыл осы мінч, алға, алғаш ұстап қатарымызға қосылайын деп жүрген кісілер болуы мүмкін ниетті кісілер сондай кісілерде әлі бір нақты шешім жоқ жүрегінде сол кісілерге бір қуаттандыратын қанатты сөздер айтсақ осы міне қорқпа деген сияқты ма өйткені міне қазір көріп отыр экранға қарап отырып айтсаңыздар боладын енді осы өзіңіз қалай ұстадыңыз мысалы алғашқы ораза деген сияқты. дұрыс айтасыз енді жұрттың барлығы бүтін қоғам бойынша діни білім алып Ө, оның жаңағы сауаптар менен, оның түпкі мәнін әрине имамдар сияқты біліп кете алмаймыз Ө, бірақ қоғамдағы тұтас жасап отырған адамдар мұсылман ретінде осы исламдағы жолға қойылған амалдардың бәрін орындауға қақылы өзін мұсылманмын деп таныған адамдар үшін енді кез келген адам ә, мысалы намаз оқуды ә, алғашқы жұмадан бастайды жұмаға бару арқылы молдалардың уағызын тыңдау арқылы жұмада тұрып қасындағы кісілердің намазға жаңағы рукоғын сәждесін жаңағы соның барлығын көру арқылы намазды үйрене бастайды ал енді сол сияқты күллі біздің жаңа бес парызымыз тағы қаншама құлшылық ғибадаттарымызды да осы рамазан бізге үйретеді рамазанға кірмей тұрып ораза ұстамай тұрып біз дініміздің де жаңағы ғибадаттарымыздың да мән маңызын түсінбейміз түсіне бермейміз тағы бір айтып өтетін мәселе мәселен, мәселен бір жерде бір қазына есігі ашық жатса да кім қанша қаласа алсын жатса ол кезде ешкім оған барып алудан қорықпайды Ғым. бұл қазына кімдікі деп те сұрамайды сұрамайды сол сияқты аллах тағала сондай бір ә, берекелі қазына мәңгілік өмірдің қазынасы болған жәннатты сыйлаймын деп тұрса енді бұл жерде ораза тұтуға қорқамын шыдай аламын ба деген ол енді кішкене шариғатқа тура келмейді өйткені біз ұмтылуымыз керек аллах тағала ә, тіпті бізге жәннатты беремін деп тұр біз сол жәннатқа қарап жүруіміз керек жере бауырларымызға келе жатқан осы ғибадатқа келе жатқан ә, жаңа буындарға айтатыным ә, мына нәрсені қатты жадымызға сақтап алғанымыз дұрыс алла тағала айтқан екен мені кең кезде еске алсаңдар сендерді мен қиын кезде есіме алам. мынау кең кез деген осы ғой бейбіт заман Әріңіз. тоқшылық заман тыныштық заман сондай бір керемет қой үстіне заманда өмір сүріп жатырмыз да біз енді осыны босқа өткізбей осындай кең заманда алланы еске алып ұста деген оразасын ұстап жаса деген ғибадатын жасайтын болсақ ал қиын күн қандай күн ол қияметтің қыл көпірі сират көпірі ең қиын күн міне сол қиын күнде сират көпірінен қалай өтеміз тозақтың отына жа жанып кетпей күйіп кетпей жұмақ бақшаларына қалай жетеміз деп екі көзіміз төрт болып арманда болып аңсап кетіп бара жатқан кезде бізге алла тағаланың әмірі алла тағаланың нан басқа көмек жоқ oh. сондықтан бүгінгі күнде алланы еске алғанымыздың есесі ертеңгі қиын күнде алдымызда рахым болып шығады бәрекелді Алихан бөкейханов ағамыздың да керемет бір оқиғасы бар ғой ол түрмеде жатып ораза ұстайды сонда ахмет байтұрсыновқа жазған хаты бар екен әлихан бөкейханов ағамыздың түрмеде жатып мен бүгін қара сумен аузымды ашып ешқандай жейтін нәрсе таппағаннан кейін қара сумен қайтып бекіттім деп ахмет байтұрсыновқа жазған хаты бар екен ол кісінің ата бабамыз осындай жағдайда ораза тұтқан екен ал енді тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар ассалаумағалейкум эфирдесіз тыңдап Рамазан айында душқа түсуге болады мүмкіншілігі барынша абайлап ал енді бассейнге сүңгіген уақытысында оған ешкім кепілдік бере алмайды көзге яки мұрынға ауызға су кіріп кетпеуге міне сондықтан ол бассейнге түспеген абзал болады бірақ душқа жуынып алса терлеген себепті тағы басқа да себепті душқа жуынып алса ол болады жайіс бәрекелді шалақынның керемет сөзі бар екен бір құдайдан тілеймін иман ақыл ақылсыздан әрбір әр ісім өтті ғафыл ораза ұстап бес намаз оқығанның о дүниеге барғанда ісі мақұл деген екен тағы бір телефонымыз бар екен хабарласқан ассалаумағалейкум эфирдесіз біз сізді тыңдап тұрмыз сұраым барды мысалға кафарат оразасын ұстаймыз да есептемей рамазан айына кіріп кеткенде екі үш күн алдын сол оразамыз қалай болады есептеле м бұзылып ке әрине рамазан айына дейінгі тұтылған ораза каффарат оразасы болатын болса әлбетте ол алла қабыл етсін қабыл болады деген үміттеміз енді мынандай сұрақ бар көп адамдар енді қиналады басқа қылады сөйтеді да мынандай бір сөздер көп айтылып жүр елдің ішінде рамазанның басында ортасында соңында үш күннен ораза ұстасақ ә, болады екен ғой деген сияқты сөздер айтылып жатады осыған пікіріңізді айтып өтсеңіз енді Құлтүрің, бұл рамазан айы ә, бір ай бойы ораза ұстау болды бір ай бойы аллах тағала айтады сіздерден алдыңғы уақытыншалық діндерде де ораза ұстау болайды фарыз. және де сіздерге де фарыз болды тахуалықтарыңызды арттыру үшін демек біздер тақуалығымызды арттыру үшін бұл бір ай бойы ораза ұстау фарыз болды біздер бұл бір ай бойғы оразаны үш күннен яки төрт күннен деп бөлуімізге болмайды hmm. ал енді басқа айларда раджаб айында шабан айында яки тағы да басқа айларда басында үш күн ортасында үш күн соңында үш күн тұтсақ болады бірақ тек рамазанда емес тағы бір хабарласқан телекрерменіміз бар ассалаумағалейкм біз сынап тұрмыз мен сұрақ қояйын деп едім айта беріңіз менде алдығжлыораза тұттымққарыз күндер қалып қойды да иә күндерм өеме келеді ораза тұссам не болады ә, боған жауап берілді бірақ тағы да тыңдамай қа енді ға. мүмкін барынша рамазанға дейін өтеп алған дұрыс егер бір себептермен өтей алмай қалсаңыз рамазаннан кейін болса да бәрібір өтелуге тиісті амал бәрекелді әбір қарыз болып қалады ал енді келесі сұрақ дәуетбек аға жұмыс басты жандар бар и өзіңіз де жұмыстағы адамсыз осы жұмысбасты адамдардың оразасы қалай болады де сол жұмыста жүріп ораза ұстадыңыз ба қандай әдіс тәсілдер бар не істейсіз жұмыс бастылық деген ешқандай сылтау себеп бола алмайды себеп бола алмайды ең ауыр жұмыс деп жаңа, құрылыс жұмысын айтып жатыр шақтының астында жұмыс істеуді айтып жатыр тағы басқа нәрселерді айтуға болады сол жердегі азаматтар да бауырларымыз ниет етіп ораза ұстап жүр қарағанда ашық күн мына ашық аспанның астында бейбіт заманда ораза ұстайтын кісіге бір қызмет пен жұмыстың кедергісі жоқ енді бұл өмір фәни ғой яғни бес күндік қамшының сабындай қысқа өмір ал енді ақырет бақи деп жатамыз демек ә, бұл фәнименен бақидың ә, ертеңгі күнін ауыстырып алмауымыз керек yeah. бүгінгі бір күндік жұмыс істеп ақыреттегі амалымызды өмірімізді ауыстырып алмауымыз керек бәрекелді тіпті осы медицина ғалымдары осы адам тамаққа қырық күн бойы тамақсыз қырық күн бойы шыдай алады екен өлмейді yeah. hmm. ал суға 15 бес он жеті күн шыдайды hmm. сонда осы медициналық тұрғыдан дәлелденіп тұрған нәрсені біліп тұрып кейде біз осы бір күнге бір бір тәулікте болмайды ғой енді сондағысы ең, ең ұзақ уақыттар өтіп кетті мысалы yeah. биыл азайып бара жатыр дегендей бізге тағы бір хабарласқан телекөрермендеріміз бар екі бірдей

ал егерде жаңағыдай сулы уколдар болатын болса ішетін яки таблеткалар болатын болса ә, ол да оразаны бұзады міне сондықтан да ә, мүмкіншілігі барынша оразаны ұстауға әрекет жасау керек шыдауға егер де ыы шыдай алмайтын жағдай болса ол кісілер фидия береді yeah. яғни бір күніне бір күн ораза тұтып береді. қант диабетімен ораза ұстайтын адамдар да бар ғой жалпы негізі бар әрине бар мхм өйткені бір былтыр бі осында оқиға болды осы бізде осы ыыы ә, эндокринология дейді ғой асқазан зерттейтін үлкен жанкелхан деген ағамыз бар сол кісі профессор сол кісі айтады жалпы қазір сондай бір қанттың мөлшерлері бар ол 24 төрт тәуліктен көпке жететін яғни ол адам инсулинозависимый болған күнде де тәуелді болғанға инсулинге ол адам бәрібір де оразасына ешқандай кедергі болмайды біз дәлелдеп шықтық ондай адамға ораза ұстауға болады жаңағыдай сақтықтар жасаса дейді егер ондай сақтықтар жасай алмаса онда ораза ұстамай қоюға енді өзімізде көзімізбен көрдік осы мен істеп жатқан мешітте Ө... найыб имам кісі болған үлкен қасым қажы деген ол кісі де сол қант диабетімен ауырған бірақ ол кісі дүниеден өткенге дейін ораза ұстап өтті аузын ашқаннан соң уколдарын салатын ал енді ауыз ашқанға дейін шыдайтын ол кісі енді ол кісінің қант диабеті де сондай бір жоғарғы дәрежедегі болды соның өзінде ол кісі ұстады иншалла ниет қылсақ әрине жеңілдікпен өтеді алла жәрдем береді әбу бәкір кердері атамыздың керемет сөзі бар екен жаныңа азап хақ болар ораза намаз зекет атқарып уақыт тұрмасаң дейді егер уақыт атқармасаңыз азап қақ болып қалар сізге деп айтқан екен енді кезекті сұрақ өзі соған сұрақтардың бәрі келіп соған кеп тірелді қазір көрермендер де сондай сұрақтар туады ораза ұстаудан кімдер босатылған кімдерге жеңілдіктер бар жүкті және емізулі баласы бар әйелдерге қандай жеңілдіктер бар оразасы қалай болады әрине ақыл есі болмаған кісі ораза ұстамауға болады екінші балағат жасына толмаған кісіге ораза ұстамауға болады ал енді жүкті кісі ә, яки болмасам емізулі кісі егер ә, жүктілігіне зиян келетін болса ә, яки сол әйел кісінің өзіне зиян келетін болса ә, яки емізулі балаға зиян келетіндей жағдайлар болса ол кісілер ораза ұстамауына болады ал енді босатылған кісілер жаңағы ақыл есі бүтін емес Ә, және де балағат жасына толмаған жас балдар бұлар ораза ұстау шарт болмайды ал енді мүмкіншілігі болса ә, ораза ұстау керек жүкті әйелдер де емізулі әйелдер де егерде ешқандай бір қорқынышты жағдай болмайды, сенім баласына өзіне қауіп төнбесе онда ораза ұстау керек болады Ұға, бәрекелді тұтса Моразаны оразаны маусымдағы аз күнде мол сауапқа малшынғаны жандырып жазыстығы шөлдегендер жәннаттан сусын, сусын ішіп жансын бағы деген қуаныш қолқаев бақынымыз. ал енді ә, дәулетбек аға сапарда жүріп ораза ұстаған кездеріңіз болды ма ә, сапарда жүргенде жаңағы сапарға ешқандай кедергісі болмайтын сапар болғанда енді ол баяғыдай түйеге мініп ііі ә, керуен тартып аш, ә, ашты күннің астында жүретін сапар жоқ қой әзір yeah, yeah. сапардың yeah. көбі пойыздың ішінде самолеттің ішінде көліктің ішінде өтеді ешқандай бір қиындық болмайды да ондай жағдайда енді оны шариғаттың қалай деп айтқанын нақты мен оған бірдеңе айтпаймын бірақ ы ә, жағы қолайлы онда қолайлы болған жағдайда оразаны ұстауға болады ау деп ұстаған кезіміз ә, болған енді осы жерде тағы бір ойыма бірдеңке келіп отыр мысалы жаңағы спортшы боксеріміз головкинді немесе қанат исламды алып айтатын болсақ мысалы солар егер бір күн жаттығуын тоқтатса немесе он күн жаттығуын тоқтатса немесе бір ай жаттығуын тоқтатса не болар еді деп ойлайықшы ол келесі жекпе жекке шыға алмайды келесі жекпе шыққан күннің өзінде жеңіледі бұл дұрыс қой жұрттың бәрі әзір күл әлем көз тігіп отырған сол спортшыларды да айтайық кез келген спортшыны алып ол жаттығуын тоқтатқан заманнан бастап оның жағдайы мүшкілдене бастайды иә оның ал сол сияқты менің айтайын дегенім ораза біздің спорт жаттығуымыз сияқты мұсылман адам үшін жан иесі үшін адам рухын үнемі қуаттап тұрады қуаттандырып тұрады және күллі біздің бес парызымыз күллі ғибадаттарымыздағы жаттығуымыз және ол ғибадатымыздың жаңағы соншалықты ыыы ә, мүлкісіз қалтқысыз жүрілуіне бізге бір керемет жаттығу керек ол жаттығу нәпсіні тәрбиелеу ол нәпсіні тәрбиелеу қайерден басталады рамазаннан басталады мысалы біз сол жаңағы бауырларымыз спортшы бауырларымыздың сондай бір жаттығуына мән береміз де өзіміздің екі дүниеге керекті иманымыздың жаттығуына мән бермейміз де біздің күлкілі жағдайымыз осыкелдіхаалақан тыңдап тұрмыз тарауихтың үкімі қандай парыз ба міндетті ма енді тарауих намазы парыз емес сүннәтті амалы пайғамбарымыз ә, саллаллаху алейхи кезінде тахаджуд намазды ораза кезінде мешітке шығып оқыды бір күні қараса артынан көптеген адамдар жинала бастады сахабалар келіп артынан үйіп намаз оқи бастады өйткені пайғамбарымызбен намаз оқу сахабалар үшін бір ә, жақсы қасиеттер міне сондықтан бұл кісі бір күн байқады екі күн байқады күн санап адамдар көбейе бастаған себепті төртінші күні намазға шықпай қойды бесінші күні таң намазына шыққан кезде пайғамбарымыз алейхилам айтты мен кеше сендердің жиналғандарыңды білдім бірақ әдейі шықпадым өйткені бұны өздеріңізге фарыз қылып алмауларыңыз үшін деді сондықтан да бұл амал сүннәт амалы бірақ істесек әрине бұған үлкен сауаптар болады бізге межелі берілген уақыт аяқталып қалды осы сұрақпен екеуіңізге де бағыттайын әлгі серікқалиев ағамыздың керемет сөзі бар тұтпасаң уағымен оразаны адамның тәні толып жаназады тұрмаса тізгінделіп тілмен тіл мен нәпсі тозақтың сенде дей бер бар дейді жалпы бұл ә, рамазан айының тағы бір үлкен керемет сыйы ол біздің көп адамдардың жаңағы нәпсісін тізгіндеуіне мүмкіндік темекісін тастап кеткен адамдар бар осы рамазанды қалай тиімді пайдаланамыз нәпсіміз үшін құлшылығымыз үшін қандай қосымша тағы амалдар атқарамыз осымен сөзімізді аяқт бұл әрбір пенденің нәпсісін тәрбиелеу рамазан айы яғни қиыншылықтарға төзіп өзінің қалаған нәрселерін жеместен алланың разылығы үшін тіпті шөлдесе де шыдауы бұның баршасы нәпсін тәрбиелеу басқа айларға қарағанда көптеген мейірімді көптеген жақсы қасиеттерді көптеген ізгі амалдарды осы рамазан айында көреміз міне бұл өзіміздің нәпсімізді тәрбиелеп тіпті мысалы садақа беретін кісілер де осы рамазан айында садақасын көбейтіп жатады міні бұл өзіміздің нәпсімізді тәрбиелеп өзіміздің жақсы көретін нәрселерімізден бас кешіп және де жақсы көретін сол дүние мүліктерімізден садақа жасаудың өзі бұл нәпсін тәрбиелеу деген сөз яғни бұл үлкен ыыы ә, тәрбие беретін рамазан айы сондай бір ұлық ай бәрекелді енді нәпсін ә, билеген адам қаланы билейді дейді яғни нәпсіні ә, біз қана жаңағы тамақпенен ә, жыныстық тағы басқа байланыстарды ғана айтуға болмайды нәпсі деген тұтас өмірімізді де ретке келтіретін нәрсе алланың бізге беріп қойған сынағы да сол ғой сондықтан біз жаңағы ыы ә, осы нәпсімізді ораза арқылы тәрбиелеу ең үлкен тәрбие бәрекелді бәр бәрекелді құрметті телекөрермендер бізге берілген уақыт тамам tamam. құдай қаласа асыл бірге болыңыздар рамазан айы бойы құдай қаласа асыларына әр кеште сіздермен тікелей эфирде жүздесетін болады сондай ақ әлеуметтік желілерде де үлкен сіздерге арналған арнайы рамазан айына байланысты жобалар дайындап жатыр ал енді бүгінгі бағдарламамызды соңғы сөзімізді ә, қуаныш қолқаев ағамыздың мына бір керемет өлеңімен түйіндесек деп отырмын ораза оңай емес шілдедегі шөлдейсіңауы ауыз құрғап тіл кебеді бірақта шыдап берсең сабыр етіп өтемі жәннат болар кез келеді әмин